Сынайдың тобыл аймағында 80-ге тарта ірі жоба іске қосылған. Олардың барлығы да индустриалды инновациялық даму бағдарламасының алғашқы 5 жылдығында атқарылған жұмыстар. Арасында 90% қуаттылықпен жұмыс істеуге көшкен нысандар да бар. Нәтижесінде өңір экономикасы әртарапқа өсіп, қара, металлургия, автоөндіріс, құрылыс индустриясы мен азық-түлік өңдеу саласы өрге басты. Қостанайда өткен орталық коммуникациялар қызметінің көшпелі брифингі кезінде облыс әкімінің орынбасары Сергей Карпулев осылай деп мәлімдеді. Өңдеуші сала біздегі барлық өндірістің 54%-ын құраса, оның тең жартысынан астамы азық-түліктің үлесінде. Индустрияландыру картасына кірген 77 жобаның 55-і агроөндірістік кешені саласында. Теңге еркін айналымға жіберілгеннен кейін экспорт ұлғайды. Мысалы, бір ғана Баян Сұлу кондитерлік фабрикасы 42 айында экспорт көлемін 40%-ға көбейткен.